Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгінгі тақырып модуль таңбасы бар теңдеулерді шешу. Мына оң жақта бізде модуль таңбасы бар теңдеулерді шешудің алгоритмі көрсетілген. Енді қарайық, бізде теңдеу x + модульдің ішінде x + a тең b түрінде берілсе, осы кезде біз неге қарай дегенбіз, мынау b-ның мәніне қараймыз. Егер b-ның мәні 0-дан үлкен болса, біз мынау сол жақтағы алгоритмді жүреміз мынамен. Сол кезде егер b-ның мәні 0-дан үлкен болса, мына берілген модульдік теңдеуді біз модульсіз былай екі түрде жазып аламыз. X плюс A тең B, X плюс A тең минус B деп. И осы жерден теңдеуді шешеміз. Сол кезде бұл модульдік теңдеудің қанша түбірі болады? Егер b-ның мәні 0-дан үлкен болса, мен екі түбірі болады. Ары қарай соңынан несін жазамыз? Жауабын жазамыз. Енді ары қарай, егер бізде b-ның мәні 0-дан үлкен болмай қалса, онда мына оң жақпен жүреміз міне. Егер 0-дан үлкен болмай қалса. Егер b-ның мәні 0-ге тең болып қалса, онда мына берілген модульдік теңдеуді модульсіз просто x плюс a тең 0 деп аламыз. Түсінікті ме? Егер модуль b-ның мәні 0-ге тең болып қалса, біз мына жолмен жүреміз міне. Сол кезде x плюс a-ны тең 0 дейміз да, ол теңдеуді шешеміз. Сол кезде бізде бұл модульдік теңдеудің бір ақ жауабы болады. Егер соңында енді b-ның мәні 0-дан үлкен емес, и 0-ге де тең емес, сол кезде теріс сан болса, b-ның мәні теріс сан болса, онда ол модульдік теңдеудің не сумайды екен? Түбірі болмайды екен. Енді әрқайсысына бір мысалдан қарастырайық. Енді бірінші мысал. Мына теңдеуге қарасақ, мына жерде b-ның мәні неден үлкен болып тұр? 0-дан үлкен болып тұр. Сол кезде біз мына алгоритмін жүреміз, иә? Кеттік. Сол кезде b-ның мәні 0-дан үлкен болып тұрса, онда бұны біз 2 теңдеу деп жазып аламыз, модульсіз. Сол кезде бұны біз 2x + 3 тең 7 дейміз. Одан кейін 2x + 3 тең минус 7 дейміз. Міне. Осы жерде бізде екі жауап шығады. Сол кезде бірінші жауап бізде болады. 2x тең 4. Одан кейін біз бұдан шығады. X тең 2. Міне бірінші жауап. Екінші жауабы. Мына болады бізде. 2x тең минус 10. Ал x тең, сол кезде болады бізде минус 5. Астына жаза салайын жауабына. X тең бізде минус 5. Сол кезде мына модульдік теңдеудің жауабы не екен, сол кезде бізде жауабы ол бізде x тең 2 және x тең минус 5. Енді x-тің орындарына қойып көрейік, модульдағы x-тің орнына 2-ні және минус 5-ті қойып көрейік. Егер біз 2-ні қойсақ 4, 4-ке 3-ті қойсақ 7 болады. Модульдегі 7 ол бізде мынау 7-ге тең болады. Енді екіншісін көрейік. Екіншісін көрген кезде міне қараңдар. Минус 5-ті қойсақ минус 10, оған қоссаң 3-ті. Сол кезде модульдің іші минус 7. Минус 7-ден не шығады қайтадан? 7 деген сан шығады міне. Сол кезде b-ның мәні 0-дан үлкен болған кезде, онда теңдеудің қанша жауабы бар екен міне? 2 жауабы бар екен. 2 түбірі бар екен дейді. Енді келесі мысалды көрейік. Енді қарайық. Енді бізде модульдің ішінде 4x - 2 тең 0 болды. Онда 0 болса, біз қай алгоритмді жүреміз міне? B тең 0 болған кезде просто осы модульда осы теңдеуді модульсіз 0-ге теңестіре саламыз. Сол кезде бұл не болады? 4x азайту 2 тең 0 міне. 0-ге теңестіре салдық. Көріп тұрсыңдар ғой. Ары қарай осы жерден енді x таба саламыз. 4x тең 2 x тең 0,5. Сол кезде бір ғана жауабы болады. Егер мынау b-ның мәні қаншаға тең болса, 0-ге тең болса. Енді соңғы үшіншісін көрейік. Енді модульдің ішінде 7x азайту минус 11 тең минус 3. Бұның жауабы бізде не болады уже? Бос шығын болады. Неге бос шығын болады? Білеміз ғой біз. Модульдің ішіндегі 7x минус 11-ден, модульден ешқашан бізде қандай сан шықпайды? Мынандай теріс сан шықпайды. Бұдан бізде қандай сан шығады енді модульден? Тек қана оң сан шығады. Немесе ол қандай санға тең болып қалуы мүмкін? 0-ге тең болып қалуы мүмкін. Бірақ мынандай теріс санға ешқашан тең болмайды. Түсінікті ме? X-ға сен теріс санды бер, оң санды бер, 0 деген сандарды бер. Сен бұны не істей алмайсың? Модульден шығарғаннан кейін минус 3 деген санды ала алмайсың. Сондықтан да бұның жауабы бос шейін. Көріп тұрсыңдар ғой мына. B-ның мәні 0-ге тең болмаса, онда бізде не болады міне? Жауабы түбірі жоқ болады міне. Бос шейін болады. Егер бізде теңдеу былай берілсе, модульдің ішінде x плюс 4 плюс 5 тең 7. Мына теңдеуге қарасақ бізде мына формада берілмеген. Түсінікті ме? Сол кезде бірінші бұндай модуль таңбасы бар теңдеуді шешу үшін бірінші біз осы теңдеуді
модульдің ішінде x плюс a тең b деген түрге келтіріп алу керекпіз. Түсінікті ма? Одан кейін барып біз төмендегі алгоритммен жүреміз. Түсінікті ғой? Сол кезде модульдің ішінде x плюс 4 тең 5 мына жаққа минус болып өтеді. Сол кезде тең 2 болды. Енді біз осыны уже не істей аламыз уже? Төмендегі алгоритммен теңдеуді шеше аламыз. Сол кезде бұл қаншаға тең? Мынау b-ның мәні 0-дан үлкен. Сол кезде x плюс 4 тең 2. Одан кейін x плюс 4 тең минус 2. Ары қарай шығара береміз. Сол кезде x тең минус 2. Мына жақта x тең минус 6 міне жауаптар. Міне 2 түбір бар. B-ның мәні 0-дан үлкен болса. Түсінікті ғой. Сол кезде модульдік теңдеуді, мына модуль таңбасы бар теңдеуді шешу үшін біздің модуль таңбасы бар теңдеуіміз бізде мынандай формада болу керек. Түсінікті ма? Осындай формада кезде ғана біз не істейміз? Мына төмендегі алгоритмдермен шығара аламыз. Сол кезде кез келген осындай модульдік теңдеуді біз осындай формаға бірінші түрлендіріп алу керекпіз. Енді қарайық мына жақта. Мынау қайта мына модуль таңбасы бар теңдеуіміз бізде мынандай формада берілген жоқ. Енді біз осыған бірінші түрлендіріп алу керекпіз. Сол кезде бірінші не істейміз? Мына 3-ті мына оң жаққа минус қылып өткіземіз. Сол кезде минус модульдің ішінде x плюс 4 тең қанша болады бізде? 2 болады. 3 оң жаққа минус болып өтеді. Түсінікті ғой? Енді қараймыз. Мына алдындағы енді мына минус деген таңбадан құтылу керекпіз. Бұл минус деген таңбадан құтылу үшін теңдіктің екі жағын қанша көбейтіп жібереміз? Минус 1-ге көбейтіп жібереміз. Сол кезде бұл не болады? X плюс 4 тең қанша болады бізде? Минус 2 болады. Міне, уже мына теңдеуіміз уже оң жақтағы формаға келді. Енді осыған қарап біз уже не істейміз? Бұл теңдеуді, бұл мұндай модуль теңдеуді шығара аламыз ба, шығара алмаймыз ба? Енді осыған қарап біз не істейміз? Тұжырым жасаймыз. Енді білеміз. Егер b-ның мәні, мына жерде b-ның мәні 0-ден кіші болса және 0-ден кіші болса, терістен болса, онда біз бұл теңдеудің несі болмайды бізде? Жауабы түбірі жоқ болады. Бос шығын болады. Түсінікті ғой? Міне осымен бізде сабақ бітті. Осы сабақтың астында тест бар. Сол тестті орындаймыз. Жақсы, сау болыңдар.